Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз үй жағдайында осындай дәмді, сочный болып шығатын KFC дайындаймыз. Видеоны соңына дейін көріп, сіздер де үйде жасап көріңіздер. Ол үшін бізге жуып тазаланған тауық қанаттары қажет. Керек емес тұстарын осылай пышақпен алып тастаймыз. Егер тауық қанаттары ірі болып жатса, міндетті түрде ортасынан бөліп тастаймыз. Себебі қуырған кезде піспей қалуы мүмкін. Енді тауық қанаттарын маринадтаймыз. Ол үшін тұз, паприка және де салқын су құйып, араластырып, холодильникке 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Бір сағаттан соң тауық қанаттарын холодильниктен алдым. Енді құрғақ таза ыдысқа тауық қанаттарын салып, құрғатып аламыз. Әрі қарай бізге 2 жұмыртқа керек және 3 ас қасық ұн қосып, шамалы су құйып, венчиктің көмегімен араластырамыз. Яғни бізде сұйық масса шығу керек, әдемі қатты қою да емес, сұйық та емес, құймалжың әдемі сұйық масса шығу керек. Осы массаға тұз салып, әдемілеп араластырамыз. Бізге енді ұн қажет, ұнға паприка қосып араластырып аламыз. Паприка ұнатпайтындар салмай-ақ қойса болады. Енді қазір біз тауық қанаттарымызды алдымен осы ұнға батырып, сосын сұйық массамызға батырып, сосын қайтадан ұнға батырып, қызып тұрған шемішке майға қуырамыз. Ескертетін жайт, паприка міндетті түрде қып-қызыл паприка болу керек. Шемішке майға түскенде түсін өзгертпей, кәдімгі қызыл күйінде қалуы керек. Кейбір паприкалар қоп-қоңыр болып күйіп кетеді. Сол үшін паприканың сапасына қарай таңдаңыздар. Крылышканы алдымен ұнға батырып, содан сұйық массаға қайтадан ұнға батырып, ысып тұрған шемішке майға салып қуырамыз. Крылышкаларымыз шемішке майға батып тұруы керек. Егер батпаған тұстары болса, онда айналдырып батпаған тұстарын қуырып аламыз. Бірінші ұнға батырмай, сұйық массаға крылышкамызды батырып қойып, сосын барып ұнға батырып пісіруге де болады. Мен екінші түрін паприкасы пісірдім, яғни тек ұнның өзіне айналдырып, ол сап-сары әдем болып піседі. Ал егер ащы KFC жақсы көретін болсаңыз, ұнға шамалы қызыл бұрыш араластырып жіберсеңіз болады. Әлі де каналыма тіркелмеген көрермендер болса, төмендегі қызыл подписаться батырмасын батырып, тіркеліп алыңыздар. Ал егер де видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып, мені қолдап кетіңіздер. Үй жағдайында KFC-ді міндетті түрде жасап көріңіздер. Сондай дәмді, қытырлақ болып шығады. Ас болсын. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет.